Бастап баратты ғарына жұмысын жалғастырат армысыдар эфирде жаңалықтар студияда Әнуарбек Жәлел. Өзбекстан Қазақстанға Арал теңізін қалпына келтіруге көмек көрсетпек. Бірлескен жобаны жүзеге асыру жөнінде екі елдің үкімет басшыларының орынбасарлары келісімге келді. Бұл туралы Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы екі жақты ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссиясының 17-ші отырысында айтылды. Сонымен қатар Ташкенттен Алматы мен Астанаға ұшатын әуе рейстері көбейеді. Поезд бен автобус қатынасы дартады. Қазақстан мен Өзбекстан елдерінің тарихын қамтитын кинотуынды түсіріледі. Туризм индустриясын, темір жол, машина жасау және өнеркәсіп саласында бірлесе дамыту көзделіп отыр. Айта кетейік, биыл Қазақстанда Өзбекстан жылы аталып өтіледі. Еліміздің премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин мен Өзбекстан премьер-министрінің бірінші орынбасары Ачилбай Раматов үкіметаралық комиссияның хаттамасына қол қойды. Сондай-ақ, бірқатар министрлік пен кәсіпорын өкілдері сауда-экономикалық және мәдени байланыстарды арттыру жөніндегі келісімдерді бекітті. Два совместных проекта, которые... Бүгінде екі ел бірлесіп, екі жобаны жүзеге асырып жатыр. Оның бірі Қостанайдағы машина жасау зауыты мен оңтүстік Қазақстан облысындағы тұрмыстық техника шығаратын өнеркәсіп орны. Біз мұны Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы ынтымақтастық нәтижесі дей аламыз. Алдағы жоспарымыз тіптен ауқымды. Ауыл шаруашылығы мен жеңіл өнеркәсіпті, тоқыма өнеркәсібін бірлесе қарқынды дамытсақ дейміз. Оған екі тараптың да мүмкіндігі мол. Астана қаржы орталығының таныстырылымы 4-5 шілдеде болады. Тұсаукесер рәсімі аясында елордада 14-ші дүниежүзілік ислам экономикалық форумы да өтеді. Бүгін аталған ұйым қорының төрағасы Тун Муса Хитам мен Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов форумды өткізу туралы келісімге қол қойды. Ислам Давосы деген баламатқа ие форумға 100-ге тарта халықаралық сарапшылар, бизнес өкілдері мен қаржылық құрылымдардың көшбасшылары қатысады. Ислам индустриясының үздіктері де Қазақстанға келіп, өз жетістіктерін паш етіп, өзара тәжірибе алмасады, деді Қайрат Келімбетов. Астана халықаралық қаржы орталығы Еуразиялық кеңістікте исламдық қаржыландыру саласы бойынша көшбасшы болудан үмітті. Себебі 200 миллион адам тұратын алып нарықтың болашағы зор. Сондықтан исламдық қаржыландыру бойынша кеңес құрылып, тиісті заңнамалар қабылданды. Қазірдің өзінде шетелдік 20 компания Астана қаржы орталығына тіркеліп үлгерді. Қайрат Келімбетов олардың қатары алдағы 3 жылда 500-ге жететінін атап өтті. Ең танымал ол Қытайлық даму банкі, бірақ олардың ішінде тағы да жаңадан келген жаңа қаржы технологиялық компаниялар, Таиландтан, Гонконгтан компания, сондай компанияларымыз бар. Бірақ біз осы жылдың аяғына дейін 100-ден астам компанияларды қабылдаймыз. Қазақстандықтар үшін зейнетақы тағайындау едәуір жеңілдейді. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Светлана Жақыпова еңбек және әлеуметтік саланы цифрландыру тақырыбында өткен жиында айтты. Елімізде 1 шілдеден бастап зейнет жасына жеткендер құжаттарды бір өтініш қағидасы бойынша жинайды. Бұдан былай мемлекеттік корпорация жасына байланысты зейнетақы тағайындау, базалық зейнетақы төлемдері мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін зейнетақыны алу үшін бір ғана өтініш қабылдайтын болады. Жаңа бастама күшіне ену үшін қазір Қазақстан Республикасында зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңына өзгертулер енгізіліп жатыр. Заңға толықтырылған соң зейнеткерлердің барлық төлемдерін тек мемлекеттік корпорациялар жүргізетін болады. Человеку не нужно будет. Қазір тұрғындар зейнетке шығу үшін екар жазып жүр. Енгізілетін жаңалықты халық қуана қабыл алады деп ойлаймын. Себебі енді зейнеткердің барлық төлемдері оның бір банктік есепшотына түседі. Мемлекеттік кепілдік төлемдер де бір уақытта жіберіледі. Қазір сондай-ақ әлеуметтік төлемдерді белгілеу бойынша тағы 6 мемлекеттік қызмет түрін проактивті етудің тетіктері жасалып жатыр. Жиында сондай-ақ елімізде жұмыс берушілер мен жұмыскерлердің еңбек шарттарын бірыңға есепке алу жүйесі енгізілетіні жайлы айтылды. Бұл өз кезегінде қағаз түріндегі еңбек кітапшаларынан бас тартуға мүмкіндік береді. Цифрланған еңбек шарттары азаматтардың кірістерін жалпыға бірдей декларациялауды енгізу үшін негіз болмақ. Батыс Қазақстан облысында алғашқы санақ нәтижесі бойынша 73 мыңнан аса адам төмен жалақы алады.
Қазір осы санаттағы азаматтардың еңбек ақысын көтеріп, салықтық жүктемелерін азайту үшін нақты тізім жасалып жатыр. Бүгін аймақ басшысы Алтай Көлгінов журналистерге брифинг өткізіп, елбасының әлеуметтік бастамалары аясында қолға алынған шаралармен бөлісті. Соның бірі жатақхана мәселесі. Әкім облыста 2000-нан аса білімгер жатақханаға мұқтаж екенін айтып, алдағы 2 жылда 4 студенттер үйі салынатынын жеткізді. Оның екеуінің құрылысы биыл басталады. Бұдан бөлек 22 000 адам баспана кезегінде тұр. Егер отан отбасынан басталады дейтін болсақ, әр отбасыға баспана өте маңызды. Сондықтан осы елбасының үндеуі үлкен халықтың тарапынан ризашылықын білдіріп отыр. Биыл біз 21 көпқабатты үй саламыз. Осы қол жетімді баспана әсіресе аудандарда, немесе соның ішіндегі Орал қаласында қарқынды дамитын болады. Сонда яқы әкім аймақты су басу қауіпі барын жасырмады. Әсіресе облыс орталығын су шайып кетуі мүмкін. Себебі биыл аймақта шамадан тыс қар жауған. Қазір қосымша тазалау техникалары жұмылдырылып, қарды сыртқа шығару жұмыстары жүріп жатыр. Апаттың алдын алмаса алдағы мереке күндерінен кейін толассыз жауын жауады деген болжам бар. Төтенше жағдай жарияланған Аягөз қаласында су алған 189 үйдің 8-і тұруға жарамсыз. Облыстағы жергілікті кәсіпкерлердің қайырымдылық қорынан осы 8 отбасыға жаңа баспана алу үшін 50 миллион теңге бөлінді. Тағы 10 үйдің халі мүшкіл. Өңір басшысы Даниал Ахметов зардап шеккендердің барлығы тиісті көмекті алатынын жеткізді. Жалпы өңірде табиғи апат салдарын жоюға 1070 адам мен 308 арнайы техника және 37 су сорғы құрылғысы жұмылдырылған. Жедел штаб бір апта ішінде нәтиже шығарып, жағдайды оңалтуы тиіс. Аймақтағы ахуал 6 тікұшақтың көмегімен жіті бақылауда тұр. Қазіргі кезде комиссия жұмыс істеп жүр. Кешеде, бүгінде вертолеттің барлық ауданды аралап жүрміз. Мысалы кеше Глубокий аудан, Семей жақы қаралды. Бізде барлық жағдай белгілі. Енді жағымды жаңалық сүйінші хабармен жалғастырсақ. Қазақстандық Александр Калядин оңтүстік Кореяда өтіп жатқан паралимпиада ойындарының чемпионы атанды. Бүгін шаңғы жарысынан 1,5 шақырымдық спринттік жарыстар өткен болатын. Ел намысын қорғаған Александр Калядин іріктеу сынында және жартылай финалда ең үздік көрсеткішке қол жеткізді. Ал соңғы финалдық сында тағы да алдына жан салмай өз мықтылығын кезектіріп дәлелдеді. Осылайша жерлесіміз қысқы паралимпиада ойынан ел тарихындағы алғашқы алтын медальді ұтып алды. Аталған бәсекеде күміс жүлде жапониялық, ал қола канадалық спортшыларға бұйырды. Пхенчхан қаласында өтіп жатқан паралимпиада ойындары 18 наурызға дейін жалғасады. Осы аралықта жерлестеріміз тағы бірқатар қашықтық бойынша медальға қол созып көреді. Қазақстан халқын осынау зор жеңісімен құттықтаймын. Бұл толағай табыс, тамаша жетістік. Қысқы паралимпиада ойындарынан ел тарихындағы ең алғашқы алтын. Александрдың ерен еңбегімен асқан табандылығына ризалық білдіріп алғыс айтамын. Бұл жеңіс отандық спортқа тың серпін берері сөзсіз. Енді полиция департаменттерінің басшыларын тағайындау әкімнің құзырына беріледі. Сәйкесінше олар қызметінен босатады алады. Бұрын бұл құзырет тікелей министрдің шешімімен жүзеге асатын. Бұл туралы мәжілістің жалпы отырысында ішкі істер министрінің орынбасары мәліметті. Ерлан Тұрғынбаевтың айтуынша, бұдан былай департамент басшысы жылына бір рет әкіммен халық алдында есеп беруі тиіс. Парламент қабырғасында талқыланған заң жобасы ішкі істер департаменттері мен жергілікті полиция қызметін біріктіру арқылы полиция департаментін құруды көздеп отыр. Заң жобасының мақсаты – ұлт жоспары 100 нақты қадамның жергілікті полиция қызметінің құру бойынша 30-шы қадамын орындау. Қазір шетел азаматы елімізге келіп, әкімшілік құқық бұзушылық жасап, кейіннен тіпті айыппұлды төлемей, өз еліне қайтып кететін жағдайлар кездеседі. Бұл мәселе біздің қолданыстағы заңымызда да реттелмеген. Дегенмен де қаралып отқан заң жобасында мұндай нормалар жоқ, ал біз шетелдік құқық бұзушылық үшін тиісті айыппұлын төлемегенше оның елден кетуіне тыйым салу қажет деп есептейміз. Шында қазір шыққанда ондай заң, мынадай тыйым салатын шекарадан өткенде ондай бізде заң жоқ. Қазір жұмыс тобында осы мәселені біз қарастырып жатырмыз. Бүгін экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот үкімі шығады. Прокурорлар ұлттық экономика министрінің бұрынғы басшысын 12 жылға соттап, бар дүние мүлкін тәркілеп, мемлекеттік мадақ марапаттан айыруды сұрап отыр.
Қазір сот отырысының басқасында жүрген әріптесім Жасын Біркенов бізбен тікелей байланысқа шыққалы отыр. Жасын, қайырлы күн. Жалпы атышулы іске сот нүктесін қойды ма? Қайырлы күн, Әнуарбек, армысыз қазақ елі. Осымен бүгін Бешімбаевтың ісіне нүкте қойылады. Судья Әділхан Шайхисламовтың экс-министрге қандай үкім шығаратыны әзірге белгісіз. Бір білетініміз, прокурорлар ұлттық экономика министрлігінің бұрынғы басшысына 12 жыл сұрап отыр. Ол былай тұрсын, бар мал мүлкінен айырып, оның атақ даңқтарын сыпырып алу туралы өтініш білдірді. Сот бұлардың талабын қанағаттандырса, Қуандық Бешімбаевтың 15 жыл еңбек жолында жиған тергені жермен жексен болып, ол паралығын үшін теміртұрға жол тартады. Абыройы айрандай төгілген атқамінердің қандай колонияға қамалатыны да Әділхан Шайхисламовтың бір өзі біледі. Бұл шешімін сотқа төрелік еткен қазы алдағы сағатта жариялауы тиіс. Естеріңізге сала кетейін, Қуандық Бешімбаев сан түрлі қулық сұмдықпен бюджеттің 1 миллиард теңгесін жымқырды деп айыпталып отыр. Нақтырақ айтсақ, Қызылордадағы шыны зауытының құрылысына бөлінген мемлекеттің ақшасына қол салды деген кінә тағылды. Ал күдікті болса, бұл айыппен келіспейді. Сондықтан соңғы сөзінде Бешімбаевтың базынасы мынадай болды. Істің дұрыс бұрыстығын толық анықтап, ақты үкімі шығарылсын. Не десе де соңғы сөз судьяда, оның шешімін алдағы жаңалықтар топтамасынан біле аласыздар. Әнуарбек, менде әзірге бар ақпарат осы. Тағы бір айта кетерлігі, Экспо ұлттық компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Ермегияев, антиқаһарман Мақсат Үсеновтың әкесі Қажымұрат Үсенов секілді азаматтарға қатысты атушылы істерді қараған Әділхан Шайхисламовтың экс-министрге байланысты үкімін күте екенді. Әнуар? Рахмет, Жасын, өзіңнен хабар күтеміз. Ардақты көрермендер, тікелей байланысты әріптесім Жасын Біркенов болған еді, ал біз жалғастырамыз. Ал Перудың құқық қорғаушылары соңғы екі аптада есірткімен күресті күшейтіп, арнайы екі рейд өткізді. Нәтижесінде бір тоннадан астам кокаин және есірткі текте саттар тәркіленген. Шараның бірі елдің солтүстігіндегі Пиура қаласында, ал екіншісі оңтүстігіндегі Апуримак пен Монтару маңында өтті. Оңай олжаға құныққан 20 адам қамауға алынған. Олар есірткіні Боливия мен Еуропа елдеріне жөнелтпек болған. Есірткімен күрес мақсатында 2015 жылы жаңа заң жобасы қабылданған. Оны тасымалдауға қатысы бар деген күдік расталған жағдайда полицейлердің әуе көлігіне де оқ атуға толық құқы бар. Бүгін есірткі саудасына байланысты екі шараны қорытындыладық. Наурыз айының ішінде бір тоннадан аса кокаин мен есірткі тектес заттар тәркіленді. Осы істер аясында 20-дан аса адам қамауға алынды. Қазір есірткі тектес заттар сараптамадан өткізіліп жатыр. Панамадағы Колон қаласының тұрғындары жаппай ереуілдетіп жатыр. Олар шаһары басшысының ауысу мен кәріз желілерін жөндеуге аса мән бермей отырғанына наразы. Сондай қауіпсіздік саласына да көңілдер толмайды. Осыған ашынған топ қала көшелерінде қоғамдық тәртіпті бұзып, полиция қызметкерлерімен қақтығысты. Салдарынан 4 тәртіп сақшысы жарылынған. Бұзақылыққа барған 10 шақты адам қамауға алынды. Қоғамдық көліктер тоқтап қалған. Ереуілге елдегі кәсіподақ ұйымдары ұйытқы болды. Айтуларынша, Колон Панамаға көп пайда әкеліп отырған портты қала. Алайда қазынаға түскен қаржы тиімді жұмсалмай келеді. Ал билік өкілдері Колонды көркейтуге бағытталған құны 1,2 миллиард ақш доллары тұратын жобаның жартысынан астамы жүзеге асқанын айтып отыр. Билік біздің уәжімізге құлақ аспаса ереуілді тоқтатпаймыз. Бүгінгі наразылық шеру арқылы ел басшысы Хуан Карлос Вареланың назарын аударғымыз келді. Осыны көре тұра ешқандай әрекет жасамаса, бүгінгі жағдайға тікелей президенттің өзі жауапты болады. Қақтығыстар толастаппаған шығыс Гутадан 146 адам эвакуацияланды. Олардың қатарында балалар, әйелдер мен қарттар да бар. Барлығы ел астанасы Дамасктың солтүстік шығысындағы уақытша лагерлерге орналастырылды. Жергілікті арналардың хабарлауынша балалар медициналық тексеруден өткізіліп, қажетті екпелер салынған. Біріккен ұлттар ұйымының хабарлауынша шығыс Гутадан көшірілгендерге арналып екі шатыр дайындалды. Дегенмен бұл жеткіліксіз болуы мүмкін, өйткені қақтығыс аймағын тастап шығуға ниеттілер саны артып жатыр. Айта кетейік, Дамаск пен іргелес жатқан шығыс Гута аймағында 4 экстремистік топ шоғырланған. Олар гуманитарлық дәліз арқылы аймақтан шығуға талпынған тұрғындарға оқ жаудырып, кетуіне кедергі келтіруде. Бізді қамап ұстап отыр. Қаладан аттап шыға алмай отырмыз. Жолдардың барлығын жауып тастаған.
Бергел күріш 3000 лира, қант 5000 лира тұрады. Жұмыс деген атымен жоқ. Жағашып шағым айталмаймыз. Барлығы қажыған, кеткісі келет бұл жерден, бірақ мүмкіндік жоқ. Мен шығып үлгердім, көршілерім қалды. Оларда аман есен келет деген үміттемін. Әлемге әйгілі ағылшын физика әрі теоретик Стивен Уильям Хокинг 77 жасқа қараған шағында өмірден өтті. Ол ғарыштағы сингулярлықтың пайда болуын зерттеумен айналысқан уақыттың қысқаша тарихы атты кітап жазды. 22 жасқа толғанда дәрігерлер Стивен Хокингке амиотрофикалық ұмытшақтық деген диагноз қойып, енді 1-2 жыл ғана өмірі қалды деген. Алайда олардың болжамы дөп шықпады. Білімге құштар оқымысты ғылыммен айналысып, екі рет үйленді. Үш баланың әкесі атанды. Толық сал болып қалғанда да мойымай белсенді өмір сүрді. Саналы ғұмырының соңғы күндеріне дейін компьютерлік синтезатордың көмегімен дәрістер оқып, баяндама жасап жүрді. 2015 жылы британдықтар ғалымның өмірі жайлы Стивен Хокингтің әлем атты фильмін түсіруге болатын. Беларусьтық әріптестер Қазақ телевизиясын 60 жылдық мерейтоймен құттықтап, ізгі тілектерін жолдады. Беларусь пен Қазақстан медиа салада әріптес ел болғандықтан ақпараттық шараларда жиі бас қосады. Қазақ телевизиясын құттықтап, шын жүректен жылы лебіз білдіргендердің бірі Беларусь журналистикасында аңыз адам атанған Юрий Гроеров. Дорогие друзья, 60 лет – это шикарный возраст. Құрметті достар, 60 жас деген мерейлі той. Бастысы зейнетке шығуға асықпаңыздар. Алда талай қызық күтіп тұр. Біз Қазақстанда жарнамадан үлкен табыс табуға сеп болып отырған бұқаралық ақпарат құралдары туралы жақсы заң бар екенін білеміз. Бұл өз кезегінде көрерменге сапалы әрі қызықты өнім ұсынуға мүмкіндік береді. Үлкен жетістікке жетулеріңізге тілектеспіз. Тоғысқан тағдырлар. Бұл Қазақ телевизиясының тарихындағы тұңғыш отандық телехикая. Хабар агенттігінің бастамасымен қолға алынған жобаның алғашқы сериясы 1996 жылы көрерменге жол тартты. Тоғысқан тағдырлары тыңға түскен түрен салып, Қазақ телевизиясында бұрын соңды болмаған телехикая жанрының қалыптасуына жол ашқан болатын. 5, 4, 3. Жаңа формат және ағылшындық технология. Кино саласында жүрген қазақстандық мамандардың телехикая дегенді көгілдір экраннан көргендері болмаса, өздері тікелей араласқан емес. Мұндай туындының сценарийінен бастап, түсіру жұмыстарына дейін отандық киногерлер үшін бейтаныс әлемет. Сол себепті тоғысқан тағдырларды түсіруді британиялық мамандар бастады. Ағылшындар келесалысымен режиссер, сценарист, операторлармен актерлер арналған курс ашты. Продюсер әрі өздеріне ізбасар ретінде Халықбек Салықовты дайындаған еді. Өкінші көрей, ол жол апатынан қаза тапты. Содан барып, жобаға мен қосылдым. Көп ұзамай ағылшындық мамандар еліне қайтып телехикаяны түсіруді қазақстандық топ жалғастырады. Тоғысқан тағдырлар телехикаясы талай актердің шеберлігін шыңдап, жастардың кино әлеміне келуіне септігін тигізді. Перекресток – это такой проект. Тоғысқан тағдырлар шынында да барлық шығармашылық топтың тағдырын өзгертті. Ол кезде біз телехикаяның не екенін білмейтін едік. 465 серия түсіріліп, бірнеше жыл бойы көрсетіледі деп ойлаған жоқпыз. Телехикая әдегеннің көрерменді баура болады. Халық сенбі мен жексенбінің кешін асыға күтеді. Актерлардың танымалдылығы артып, олардың киген киімдеріне дейін көрермен арасында сәнге айналды. Тіпті хат жазып, жан сырымен бөліскендері де көп болыпты. Бірде бір қызық оқиға болды. Қайғыладан келген есімде жоқ. Келіп осы менен сұраған есімде, мен баратын жерім болмай тұрады, сіздердің үйлерге бір үйіңізге барып, ата-әженің қолынан шай ішіп түнеп шығуыма бола ма? Сіздердің үйлеріңіз сондай кең және кеңпейіл адамсыздар, қонақ жайсыздар. Менің де кеудемнен итермейсіздер барсам деп. Телехикая 1998 жылы ТМД елдері медиа форумының нұсқауы бойынша жылдың үздік туындысы атанады. Тоғысқан тағдырларды түсіру 2000 жылы тоқтады. Дегенмен әлі күнге дейін бұл жоба танымалдылығы мен ұзақтығы бойынша отандық телехикаялардың арасында көш басында тұр. Ұлан Нарынбек, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан. Әзірге айтарымыз осымен тәмәм. Арнамыз қосылып болсын, эфирде амандықта қайта жүздескенше.